Көптен күткен химияның кезекті бөлімі бұл бөлім оттекті деп аталынады. Ең алғашқы тоқталатын оттекті затқа ол спирт жатады екен. Ал ендеше тоқталып шығайық, бастайық. Менделеев әлбетте қажет болады. Қасыңызға алып қойыңыз. Ең алдымен өкілдеріне тоқталып шығайық. Жалпы кітап бойынша негізі 5-6 өкілі ғана белгілі. Мен мына жаққа 10 өкілін тізбектеп жазып қойдым. Келіп қалуы мүмкін деген оймен. Ең алғашқы өкілі метил спирті немесе метанол деп аталынады. Ол CH3 OH. Екінші этил спирті этанол. Яғни этил жалғаудың атын атап, одан спирт деп қояды, немесе этанол, ол жалғаудың көмегімен де аталады екен. С2H5OH. Одан кейін С3H7OH, бұның аты пропанол немесе пропил спирті. Бутил немесе бутанол С4H9OH. Амил немесе пентанол С5H11OH. Яғни, мысалы, мынау алкан ғой, мынау С2H2H6, бұл бізде этан ғой. Одан сутекті азайтады, кез келген алканның сутегін азайтып, оған OH жалғауын жалғаған кезде бізде спирт пайда болады екен. Ал атауы, мысалы, этан ғой, бұл жақта ол этил болып кетеді, яғни ан жалғауын алады да ил жалғауын қосып, жай ғана спирті дей салады. Немесе бағанағыда екінші атауы бойынша этанол деп қоя қояды екен. Түсінікті ғой? Демек, бұл өкілін алғашқы 10 өкілін біз жаттап алуымызға, немесе жаңағыдай мен айтқанның көмегімен логически түсініп алуға болады екен. Бұл айтқаны жаттаған тиімді. ОБТ-да келуі мүмкін спирт жалпы қалай жазылады деп, CnH2 плюс 1 OH немесе мына күйде жазылады. Өкіліне тоқталып шығайық, мысалы, амил спирті, яғни пентанолға тоқталайық. Негізгі элементтің саны 5, таяқшаның көмегімен 5-ін сызып аламын, және соңғы элементке OH-ты жалғаймын. Мінекей. OH-ты. Қалғаны сутекті қойып шығайық. Мына жақта 3 сутек, мына жақта 2 сутек, 2 сутек, 2 сутек, 2 сутек. Мына тізбектеледі. Дәл осылай тізбектелінеді екен. Жалпы тізбектелу деген нәрсе түсінікті деген ойдамын, қиындық жоқ. Енді анықтамаға тоқталайық. Спирт дегеніміз ол OH тобымен байланысқан көмірсутек деп аталынады және жазылады екен анықтама. Жалпы түсінікті болу деген ойдамын. Ендеше видеоны паузаға қойып, кәнекей жазып алайық. Келесі, екіге бөлінеді. Ол көп атомды, мінекей, және бір атомды. Көп атомды дегенде спирттегі OH деген топ 2 болады, немесе 2-ден көп болады. Тағы мысалы жазатын болсам, С3H5OH3 немесе С6H8OH6 деген сияқты. Яғни OH-тың саны 2 немесе одан да көп болатын болса, онда ол көп атомдыға жатады екен. Ал тек OH-тың өзі ғана болатын болса, ол бір атомдыға жатады. Қиындық жоқ. Одан бөлек тағы да үшке бөлінеді. Ол біріншілік болып бөлінеді, екіншілік болып бөлінеді, және үшіншілік болып бөлінеді. Тоқталып шығайық. Үшіншіліктен бастайын. Жалпы үшіншілік дегеніміз не? OH тобымен байланысқан элемент, мына OH қой. OH-пен байланысқан элемент мына көміртек. OH-тан бөлек тағы да 3 элементпен байланысатын болса, бұл үшіншілік болады. Екіншілік дегеніміз не? Мына OH-пен байланысқан элемент OH-тан бөлек тағы 2 элементпен, 2 затпен байланысатын болса, ол екіншілік болады. OH-пен байланысқан элемент OH-тан бөлек тағы бір затпен байланысса, ол біріншілік болады екен. Демек, осы үшке бөлінеді. Түсінікті ғой, жалпы оны жеткізім деген ойдамын. Енді физикалық қасиеті алғашқы 15 өкілі, яғни 15-ші өкіліне дейін сұйық болады деген, ал 16-дан кейін қатты болады екен. Кез келген өкілі судан жеңіл. Алғашқы 3 өкілі метанол, этанол, пропанолдың өзіне тән алкогольдік қасиеті болады. Яғни оны адам тұтынатын болса, мас болып қалады, немесе ашты деген сөз екен. Ішіндегі ең улы өкілі қай өкілі дейтін болса, мен айтуым қажет, ол метанол, яғни ең алғашқы өкілі. Байланысу типі ол енді айтылады. Изомерлену бойынша мінекей қаңқа және класс, осы екеуі бойынша изомерленеді. Метанолда жоқ, этанолда тек біреу болады, үшінші өкілінде 3, бутанолда 6.
бұл ол заттағы изомердің саны. Түсінікті ғой. Демек, метанолдан емес, изомерлену этанолдан, яғни екінші өкілінен басталады, алғашқы өкілінің изомері болмайды деген сөз екен. Тақтадағы мәлімет түсінікті болса, ендеше видеоны паузаға қойып жазып алайық. Алынуы. Ең алғашқы алыну жолы алканның моногалоген туындысына негізді қосудың көмегімен алады. Мысалы, CH5 хлор, бұны негізге қосқан екен. CH5 өз күйінде қалатыны CH5, сөйтіп негіздегі OH-ты өзіне қосып алады. Плюс екі элемент қосылып тұзға айналады екен. Тағы да CH3 келеді да OH-ты алып алады, CH3 OH-қа айналады метанолға. Мынау екі элемент қосылып, өнімде тұз бөлінеді екен. Үшінші өзім жаза кетейін. Мысалы, CH3 иод делік калий OH-қа қосайын. Өнімде CH3 келеді да OH-ты қосып алады, CH3 OH плюс калий келеді да иодты қосып алады, калий дейді. Екі жақ абсолютно тең. Жалпы қиындық жоқ. Екінші, алкенге суды қосудың көмегімен алады екен. Яғни суды қосу біз не деп атаушы едік оны? Гидраттау деп атаймыз. CH4 мінекей, мынау алкен, этилен. Сутек-сутекпен қосылып, өнімде бесеу келеді да OH қасына жазыла салады. C3 өз күйінде қалады. Сутек 6, сутегімен қосылып 7 болып кетеді және OH, яғни C3H7 OH шығады екен. Так, мысалы, С5H10 деген мысалды ала кетейін. Бұған суды қосайық, HOH тең. Негізгі элемент өз күйінде қалады. Ол бастапқыда қанша болды, өнімде де сонша болуға қажет. С5H. Мына жақта 10 еді ғой, мынамен қосылып сутек көбейіп кетеді да, қасына OH жаза саламын. Мынау алкен аты пентен, немесе амилен. Одан пентанол алынды. Түсінікті, бұл тақтада біз жалпы спирттің алғашқы екі алыну жолын айттық. Түсінікті болды деген ойдамын. Глюкозаның ашуы. Глюкозаның ашуы, яғни глюкоза С6H12O6, оны ашыту деген, оны бөлу деген сөз. Өнімде шығады CH5OH, яғни этанол деген өкілі шығады, және CO2 газы. Теңесу үшін алғашқы, яғни шыққан екі затқа да 2-2 коэффициентін қоюым қажет екен. Және бұл глюкозаның қандай ашуы? Глюкоза үш жағдайда ашиды. Үшеуіне жазып мида ашытпай қойын, оны өз уақытында өтемін. Бұл глюкозаны спирттік ашуы деп аталады. Иіс газына сутекті қосу, яғни иіс газы деген CO, оған сутекті қосатын болса, екі еселеп өнімде метанол шығады екен. Метанол. Бұны енді жаттауымыз қажет. Видеоны паузаға қойып жазып алайық, мен келесі бетке көшемін. Химиялық қасиеті. Алғашқы химиялық қасиеті ол металлмен қосылуы. Бұл жақта былай, яғни оттекке дейін келеді. CH3CO оттекке дейін келген. Сутек жазбайды, яғни. Сөйтіп, калийді қосып алады. Калийді қосып алды. Бөлек сутек газы бөлініп шығады. Теңесу үшін сутекке ештеңе жасамайын қалған үшеуінің алдына 2-2-2 коэффициентін қойып шығам. Шыққан заттың атын атайын. Бұл калий. Метил спирті ғой, CH3OH деген. Сол үшін метилат деп аталады. Метилаты деп аталады. Тағы да екінші мысалға тоқталайық. CH5OH қосамын натрийді. CH5O-ға дейін келеді, жазып алайын. CH5O. Қасына жаңағы қосып жатқан металды жалғайын, плюс H2 газы. Алғашқы үшеуінің алдына 2 қойып шығамын. Заттың атын атайтын болсам, оң жақтағы элементтің атын жазамын. Одан кейін бұл CH5OH деген этил спирт ғой, этил. Сол үшін этилатты болып кетеді. Этилатты болады екен.
және қосылғанда бөлінген зат, яғни мынау этилаты, калий этилаты, яғни өнімде бөлінген затты жалпылама тілмен алкоголят деп атайды екен. Қайталап айтамын. Спирт кез келген металмен қосылып, мына металмен қосылды ғой. Өнімде өнімде шығатын затты, мінекей мына зат және мына зат алкоголят деп атайды екен жалпы. Түсінікті ғой. Алкоголят деген кейде келеді, ол қатты зат екен жаттап алайық. Яғни тұз ғой былай айтқанда. Жалпы түсінікті деген ойдамын. Жануы, жану деген түсінікті деген, алдында талай өттік. Жану үшін оттекті қосамыз. Өнімде қалыпты СО2 H2O шығады. Теңесу үшін қажетті коэффициентті, қажетті заттан қойып шығады. Қиындық вообще жоқ. Түсінікті, иә? Енді оқушы және мұғалім де жиі қателесетін спирттің үшінші химиялық қасиеті. Ол суды бөлу. Екі жағдайға бөлінеді. Мысалы, этанолды алған екен. Мына заттың аты этанол. Бөлетін болсақ, екі жағдай. Ол қызу үлкен кезде, немесе ыстық кезде деп келеді, немесе жақшыдағыдай келеді. Екінші қызу төмен кезде, немесе суық кезде деп келеді, немесе жақшыдағыдай келеді. Қызу үлкен кезде ол жай ғана бөлінеді тең деймін да. Негізгі элемент қанша ол? С2. Өнімде де екеуі болады. Ал сутектің саны негізгі элементтен 2 есе көп болады. Яғни өнімде алкен пайда болады. Және бөлек су шығады екен. Ал қызу төмен жағдайда ол өзімен қосылып кетеді екен. Сөйтіп, мына С2H5 оттекке дейін келеді. Мына С2H5 оттекке дейін жазылған. Сутек бөлек қалып қалады. Сөйтіп, бастапқы С2H5-ті тағы алады да OH бөлек қалып қалады. Яғни С2H5O, С2H5 плюс H2O екен. Мына шыққан заттың аты D деген екеу деген сөз. Этил деген С2H5 деген сөз. Және эфирі деп аталынады екен. Демек, суды бөлу теңдеуі осылай екі жағдайға бөлінеді. Кәнекей мен тағы да мысал айта кетейін. Мысалы, С3H7OH қызу төмен жағдайда. Қызу төмен жағдайда, мына. Төмен жағдай, суық деп қоя қойық. Ол не болады дедім, өз-өзімен қосылып кетеді дедім. С3H7OH тең. Неге дейін келеді дедік? С3H7O. Сөйтіп, мына жақта С3H7 тағы қосылып болады. Плюс OH пен сутек қалып кетті ғой, екеуінен H2O бөлінеді. Мына шыққан заттың аты D, С3H7 аты пил, несі деп аталады? Эфирі деп аталады екен. Екінші жағдай, дәл осы зат, енді бұл жақта қызу үлкен жағдай немесе ыстық мезгіл деп келеді. Ол кезде жай ғана бөле саламын. Негізгі элемент үшеу ғой, өнімде де үшеу болады. Сутектің саны негізгі элементтен 2 есе көп болады. 6 плюс және су шығады екен. Түсінікті ғой, яғни бұл суды бөлу жағдайы екен. Келесі, жалпы бүгінгі өтіп жатқан спирт кез келген қышқылмен қосылған жағдайда, яғни екеуінің қосылуын ғылыми тілде не деп атайды екен? Этерификация деп атайды. Осыдан шатасқымайық. H3OH деген ол бізде қышқыл болып табылады. Карбон қышқылы. Оған этанолды, яғни спирт қосқан екен. Сол кезде H3OO сутекке дейін келеді. Бағанаға 2-3 рет айтып кеттім бұны. Сөйтіп жазыламыз. H3OO сутекке дейін жазылды. Сөйтіп алғашқы заттың екі элементін алады. С2H5 өзіне қосып алады екен. С2H5. Мынаяқтан OH қалып кетті, мынаяқтан H қалып кетті. Сонда су бөлінеді. Мына шыққан заттың аты С2H5 деген этил ғой. Демек, этил. H3OO ацетат деп оқылады. Демек, ацетаты. Этил ацетаты деп аталынады екен. Екінші аты жолы белгілі. H3OO, яғни мына қышқылдың аты сірке қышқылы. Сірке қышқылының С2H5-ің аты этил дедік қой.
этил несі болады? Эфирі болады екен. Мына екінші аталу жолы. Мынау оң жақтан бастап оқығандағы аталу жолы, мынау сол жақтан бастап атағандағы оқылу жолы. Мына жақта да сондай, мына HCOO оттекке дейін келеді. Мына оттек сутекке дейін келді. Сөйтіп, мына CH3-ті қосып алды. OH пен сутекті қосқанда су шығады. Мына заттың атын атайық. CH3 метил деп аталынады. Демек, метил. Мынау HCO бізде формиат деген жалғауды қолдайды. Формиат. Бұны келесі сақта өтеміз жалғауын. Екінші, оң жақтан. Қышқылдың аты бізде қандай қышқыл деп аталады? Құмырсқа қышқылының CH3-ның аты метил эфирі болып табылады. Міне. Жалпы түсінікті деген ойдамын. Яғни ұбт-да этерификация деп келетін болса, онда біліп алайық, қышқыл мен спиртті қосу қажет деген сөз. Одан кейін бесінші Лебедев. Бұны алкаденде өттік. Бұны жаттаймыз енді тек қана осы түндеу. Ол этанолды, яғни этанол CH5OH-ты бөледі. Тек қана этанол, одан басқа спирт болмайды. Өнімде шығады бутаден және су мен сутек газы бөлінеді екен. Және бұл алюминий 2H, цинк О екеуінің қатысында катализатор. Түсінікті ғой, қайталап айтамын, бұны Ж деп қойын, жаттауым қажет. Бұл Лебедев әдісі деп аталынады. Мыс оксидімен қосылуы және дәл осы теңдеу бізде сапалық болып табылады. Неге? Біріншілік спиртке сапалық болып табылады екен. Біріншілік деген OH тек қана өзі ғой, яғни екіден аз. Мысалы, CH5OH-қа мыс оксидін қосқан екен. Өнімде бізде альдегид шығады. Альдегид. Қай альдегид шығатынын қаяқтан білем? Мына жақта көміртектің саны, негізгі элементтің саны екеу ғой. Өнімде шыққанда да альдегидтегі негізгі элементтің саны екеу болып өшті. Одан бөлек су, одан бөлек мыс бөлінеді екен. Дәл осы теңдеу қайталап айтамын, сапалық болып табылады. Есепте, ұбт-да квалтесте біріншіліктің сапалығы дейтін болса, мен нені белгілеуім қажет? Мыстың эквивалентті оксидін белгілеуім қажет екен. Тағы да мысал айта кетейік. Мысалы, C3H7OH-қа мен қосуым қажет мыстың эквивалентті оксидін тең. Өнімде альдегид шығуы қажет дедім. CH5OH шығады. Неге альдегидтің тек осы өкілі шығады? Себебі мына жақта негізгі элемент үшеу ғой. Өнімде де үшеу болуы қажет. Мына өнімде екеу. Және мынамен қосқанда үшеу. Бұл жақта да үшеу екен. Плюс H2O плюс мыс шығар. Екі жақ тең есептелінді. Түсінікті, иә? Қиындық жоқ жалпы. Қолданылуы метанол түссіз сұйық болып келеді, бояғыш метанол лак алуда қолданады. Этанол түссіз сұйықтық болып келеді, көксағыз немесе каучук альдегид эфир алуда қолданады. Және этанол, мысалы, мынау шыны ыдысының ішінде болатын болса, бұл шыны ыдыстың ішінде этанолды жазып қойып, деп қоя қойын, иә? Біз білеміз, кез келген заттың ішінде су болады, немесе су болмайды. Бұның ішінде 5%-ға дейін су болатын болса, этанолда оны мінекей ректификат деп атайды. Ал этанолдың ішінде су мүлде болмай, тек этанолдың өзі ғана болатын болса, оны абсолютті деп атайды екен. Осыдан шатасқамайық. Пентанол өзіне тән хош иісі болғандықтан кейін оны иіссу алуда, яғни одеколон, дух жасауда қолданады екен. Видеоны паузалап қойып жазып алайық, бұл қолданылуы. Ал енді көп атомды спиртке тоқталып шығайық. Ода әңгіме көп емес. Үш өкілі ғана белгілі кітап бойынша. Этилен гликоль, CH4OH2, глицерин, CH5OH3, сорбит, С6H8OH6. Осы үшеу ғана. Этилен гликоль көп жағдай осында май секілді болып келеді екен. Ал қалғаны кәдімгі су сияқты. Этилен гликоль өте улы, тәтті дәмі болатын түссіз зат. Талшық алуда, антифриз жасауда қолданылады. Екінші өкілде түссіз тәтті дәмі болатын қоймалжың зат, антифриз, динамит, тамақ
иіссу жасауда қолданады. Яғни көп атомды спирттердің алғашқы екі өкілі кәдімгі тәтті екен және сұйық болып келеді екен. Ал этилен гликоль тәтті болғанмен де ол өте улы болып есептелінеді екен. Және машина суы жасалуда, яғни алынуда қолданады. Машина суы деген не ғой? Антифриз ғой. Түсінікті, иә? Алынуы көп атомды спирттің алынуы. Қатты майдан алады. Қатты май міне жинақтап жатқанда С57, H110, O6. Оған негізі қосатын болса, көп атомды үш атомды спирт түзіледі. Глицерин. Одан бөлек мына сабын пайда болады. Сабын, оны келесі уақытта өтеміз. Екінші, бұны екінші теңдеуде өтіп қойғанбыз негізі. Алкенде этиленге суды оттекті қосқанда этилен гликоль алынады. Бұл калий манганатының қатысында болады екен. Мына зат қатты май, екінші атын жаза кетейін. Мына қатты майдың екінші аты. Химиялық қасиеті көп атомды ол көпірмағыш екімен қосылады, және дәл осы теңдеу бізде сапалық болып табылады екен. Міне шатасқанмайық. Демек, біріншілікте сапалық не? Оны бағана айтып кеттім мен. Мыстың эквивалентті оксиді алдында айтып кеттім. Ал көп атомдыда сапалық не болып табылады екен? Көпірмағыш екі болып табылады екен. Міне екеуіне шатасқанмайық, өте жиі келеді, кәнекей мұқият болайық, иә? Өнімді алып жаттап аламыз. Негізі теңдеу бұда келмейді, тек сапалық мақсатта келуі мүмкін. Бұл тақтада біз көп атомдың алынуы екі химиялық қасиетіне тоқталып шықтық. Жалпы қиындық жоқ деген ойдамын. Жалпы анау қатты май деген дүние кішкене түсініксіз ойбу, мынау қаяқтан шықты дейтін болсаңыз, уайымдамайық, вообще уайымдамайық. Оны алдағы уақытта Құдай қаласа өтетін боламыз. Жалпы осымен сабақ аяқталды. Менің ойымша түсінікті болды деген ойдамын. Ендеше келесі сабақта жолыққанша қош сау болыңыз.